алматыда жүргізушісі жоқ автобус жол апатына себепкер болды оқыс оқиға салдарынан бір адам жарақаттанып төрт жеңіл көлікке зақым келген апат Табай даңғылы мен наурызбай батыр көшесінің қиылысында болып отыр ресми дерек бойынша қоғамдық көлік жүргізушісі жол жегіне автобусты тастап дәретханаға шығып кеткен сол уақытта қараусыз қалған көлік кері қарай яғни артқа 84 метр жүрген соған қарағанда тежегіші тартылмаған болса керек міне осыдан соң қоғамдық көлік бағдаршамға тоқтап тұрған бірнеше машинаны зақымдаған белгілісі автобус алдымен Лен Крузер автокөлігіне соғылыпты соққы күшті болған секілді өткені, бұдан кейін тағы үш көлікке зиян келіп отыр салдарынан киa рио көлігіндегі әйел жарақат алған қазір науқа сауру қанада ем қабылдап жатыр айта кетейік бұл қоғамдық көліктің қатысуымен соңға алтайдағы екін шапат. бұған дейін шымкентте жүргізушісі жоқ автобус алт адамды қақып кеткен еді оқыс оқиға кесірінен бес адам көз болатын